Арбысыз қадірлі көрермен, әннің де есісі бар, есері бар дейді. Есті әнді жетісу өңіріне жеткізіп жүрген бұл-бұл әнші, дүлділ әнші, Сүйімбай Аронұлы атындағы облыстық филармонияның жеке дауыстағы әншісі Сая Есенгелдинова бүгін бізде онлайн сұхбатта, бұл карантин хабар ағайын. Сая ханым, амансыз ба? Сәлеметсіздер, қалдарыңыз қалай? Жақсы, шүкір, аман есен біз. Көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, жақсы, Аллаға шүкір. Мынау карантиндік талаптар шектеу сіздің көңіл күйіңізге қалай әсер етіп жатыр? Енді қазақтың қызы болғаннан кейін, қазақтың кең даласында емін еркін жүріп өскен бізге кішкене тұсау болып жатыр аяғымызға. Па, шіркін. Әсіресе өнер адамымыз, өнер адамы жаңағы қай жерде жиын той, қай жерде жаңағы жақсы бір іс-шаралар болады, солардың куәсі болып жүрген жақсы көретін едік. Мына карантин уақытында кішкене бізге тұсау болып қалған рас болып тұр енді. Қиындау тиіп жатыр. Қиындау тиіп жатыр. Қазақтың тойы бітпесін деп осыған дейін әнімізді шырқап, биімізді билеп келген едік, қазір тойсыз қалдық. Қалтаға ұрып жатқан жоқ па? Енді қалтаға ұрып жатыр деп айтпай, негізге Аллаға шүкір өзіміздің бір басымызда істеп жатқан жұмысымыз бар ғой, арнайы үкіметтің қызметінде жаңағыда әнімізді айтып шырқап, ай сайынғы жалақымызды алып жүрген жағдайымыз бар. Енді ол жаңағы той Құдайдың қазынасы дейді ғой. Қосымша болып жатты, ол да бір Құдайдың берген несібесі шығар деп бұрында солай жүре бергенбіз. Енді әр осындай қиын қыстау жағдай болып жатқаннан кейін бұған да адам көндігі екен. Ол жаңағы той тауып мен күнімді көріп жүредім деген жай эстрада жұлдызы болып сол тоймен ғана күнімізді көріп жүрсек, онда бізге қалтамызды қиындау болатын еді. Күнкөрістің жағдайы қиындау болып кететін еді. Дұрыс айтасыз. Қазір енді жұмыс қалай болып жатыр? Онлайн концерттер басталып жатыр, білеміз. Анау бірінші толқыннан бері төтенше жағдай кезінде де осы әлеуметтік желі арқылы барша ағайынға онлайн концерт бердіңіздер. Өзіңіз жеке концертіңізді бердіңіз. Барлығын көріп, біліп отырмыз. Дегенмен, бұл онлайн концерт деген өзі қалай екен? Бас кезінде ойлап қалды, Құдай, бұл қалай болар екен? Онлайн концерт мен өзім телефонға қарап отырып, жаңағы ешкім жоқ, бір жағынан айтып отырған әніңді ар жағынан деп шырқап отыратын, қолдап отыратын көрермен болмағаннан кейін кішкене қиындау ма деп ойлап басында қорқақтады біраз әншілеріміз. Дегенмен де мына техниканың дамыған заманында енді жаңағы Facebook парақшасында отырып концерт берген кезімізде қарап отырсақ, енді көрерменнің шынайы осы дәстүрлі әнменен әбден шөлдеп қалғаны байқалып тұрды. Сол кезде жаңағы қаншама шынайы көрермен болып отырып, жай келіп көрермен болып келіп отырған адамдардан көрі жаңағы комментарий барысында жазып отырған әдемі тілектердің өзі сол кезде жақсы шабыт беріп әншіге сондай бір көңіл күйде болдық. Оның бастамасы жаман болды деп айтпаймын. Енді бізге біраз дүниені бұл карантин үйретті деп айтсақ та болады. Сізбен өзіміз жаңағы өзімен өзі жұмыс істеуді үйретті. Жаңағы міне қарап отырсақ, осы Skype деген нәрсені мен өзім пайдаланбаушы едім. Осы өздеріңнің телеарналарыңның арқасында міне кеше осы Skype-ты ашқыстырып, міне бүгін өздеріңмен сұхбаттасып отырмыз. Бұл да бір жақсы қырынан деп ойлаймын. Өйткені осындай бір технологияның дамыған заманында осы интернет желісінің барлық бағыты менен жұмыс істеуге бізді үйретіп жатыр. Енді одан кейінгі бірінші толқынның жаңағы онлайн концерті солай басталғанымен бұл әлі үзілген жоқ. Еркіндікте жүрген адам едік қой бәріміз. Сол еркіндікті қайтадан осы Алла тағала өзімізге бұйыртып, сол кезге жетіп жүрсек екен деген ойымыз бар. Енді бір осындай телефонның, я болмаса бір компьютердің алдында отырып, бір тесікпенен өстіп, бір-бірімізді Алла тағала енді бізге осындай дүниені де көрсін деп қойған шығар. Енді бұл да бізге бір сабақ болып жатыр. Дегенмен де көзбе көз көргенге еш дүние жетпейтін сияқты. Бұл енді жаңағы қал жағдайды алыстан телефон арқылы, ағайын туысты да осы телефон арқылы қал жағдайын сұрасып отырамыз ғой. Енді соның өзі қал жағдайын сұрасып жүрміз ау деген ойда жүретін едік. Ал енді мына карантиннің кезінде жоқ, олай емес, көзбе көз көргеннің қадірін біліп жатырмыз. Жүзбе жүз жүздесудің қадірін біліп жатырмыз.
Бұл да үлкен сабақ болып отыр. Байқаймын, мынау қара компьютердің экранына сыймай еркіндікті аңсап қалған екес. Ендеше, ендеше мынау шабыт шақырып, бір әу деп ән салып алыңыз, кішкене арқаны кеңге салып отырып, содан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Қандай ән тыңдаймыз? Біз де сіздің өніңізді сағындық, даусыңызды аңсадық. Иә, бұл сөзіңнің де жаны бар, Айбек. Енді жаңағы еркіндікті әсіресе мен өзім жаңағы әке шешем малшы болғаннан кейін осы баяғы бір сұхбатымды айтушы едім, алғашқы әнімді кең далада жүріп айтып, кең далада жүріп жаңағы үйренген әндерімнің бәрін емін-еркін кең далаға айтып үйренген адамбыз ғой. Енді шынында да осы қара жаңағы компьютердің алдында отырып сый салмай жүрген жағдайымыз бар. Еркін жүріп ән айтып жүрген адам едім дегенге қарағанда осы үкілі бір айдың гәкку әнін қазір айтқым кеп отыр. Талай жерін дәмін татып едім аралап. Па, кеттік онда. Енді сол әнді осы карантиннің барысында осы әнді тартып өтейін, қабыл алыңыздар. Сая қыздарыңыздың орындауында үкілі бір айдың гәкку әнін бірге шырқаңыздар. Қосалып айдың көлі дабылға тамыға көлігі әгәгәй. Айталмай көбімді ештір адам. Айманда қоңыр қастай қамырла тамыға көлігі әгәгәй. Есімі есен түскінді еркейге құлдырды босына бәнді толған амыны көкөгі әгәгәй. Ай, бәрекелді. Тамаша. Бізде әнге сусап қалған екенбіз, бір жасақ қалдық. Ой, бәрекелді, рахмет. Дәл қазір сіз қайда отырсыз? Жұмыстасыз ба, үйдесіз бе? Енді қазір онлайн дегеннен кейін үйде отыруға тиістіміз ғой біз. Иә. Үйде отырмыз. Қазір уақытта енді жаңағы біраз енді мен қазір құр Сүйінбай атындағы филармонияда ғана жұмыс істеп жатқан жоқпын ғой. Қосымша тағы да жаңағы Қаныбек Байсейітов атындағы саз колледжінде жүрмін. Жалпы ұстаздықты осыдан бір 7 жыл бұрын бастаған мына өнер мектебінен. Одан кейін мына қазір Қаныбек Байсейітов атындағы саз колледжіне осы міне 3 жыл болды. Сол жерде дәріс беріп жүрдім. Енді қазір міне үйде отырып осы телефон арқылы балаларымызға тапсырмамызды беріп жаңағы соларға үйрететін әнімізді осы телефон арқылы жазып, барлығын видео жасап, видео сабақтар жасап, сол қазір балаларға сөйтіп дәріс беріп жатырмыз. Дәл қазіргі сәтте сабақтың да жаңағы уақытсын кішкене шегеріп қойып, өздеріңменен тікелей эфирге шығып, міне үйде отырмын. Үйдегі ұл қыздар қайда? Олардың сабағы қалай болып жатыр? Енді Құдайға шүкір, ұлым екінші класс оқиды, маған қиындық тудыратын сол екінші класстағы ұлымның сабағы.
екінші класты мен де оқып жатырмын ғой бірге. Бұл бірінші класстың ортасынан бастап, жаңағы наурыз айынан бастап бірінші класты аяқтап едік. Жақсы оқушы екенмін негізі. Ендігі мына екінші класстың программасы енді қалай айтқан менде біздің бұрынғы бағдарламамен сәйкес келмейді. Өте қиын. Жарайды, ол берген тапсырмасын орындаймыз ау. Бірақ берілгендегі тапсырманың берілуі өте қиындыққа тудырып, баланың жаңағы тез түсіне алмауына әкеп соқтырып жататын дүние осы берілген тапсырманың берілуінде. Қай сабақтан болсын. Енді білмеймін, енді мен жаратылыстан, но дүние тану деген дүниені біз астрономия деген, адам деген адамдардан 10-11 класстардан бастап, 9-10 класстардан бастап оқып едік қой. Енді 2-ші класстың бағдарламасына осы дүниелерді кіргізіп, жаңағы қойғаны өте бір қиындық тудыратын жағдай. Біз енді жай үйдегі жүрген кішкентай баланы, мысалы, оның бәрін үйреніп білуге біз талпынып жатырмыз, міндеттейміз үйренуін керексің деп. Бірақ енді ол баланың миы қорытып оны қабылдай алмай жатқаны өте қиын болғандықтан, мен қазір аса қинап жатқан жоқ ұлымды да. Басында қинайдым. Оқы, карантинге мен кінәлі емеспін ғой, жауап тастаған. Енді карантин болып жатыр, бірақ енді баланың жаңағы қорқынышы бар. Құдайына бала өстіп, жаңағы білмей қалама, ары қарай қалай болады. Ұлымның қосымша баратын жүзуде күресі бар. Соған барады, ол одан шаршап келеді, ана физически қимылдап келген балада кішкене әлсіздік болады ғой келгеннен кейін. Мен оны енді отырғызып қойып, сабағыңды оқы деп кешкі сабақ отырғызудың өзі бір оңай дүние емес. Содан кейін қой құрсын, карантинді мен ашқам жоқ, баламның миын ашты, егер бұны бүйтіп ұрсып, жүйкесін жұқарта бермей, шамасы келгенше оқысын деп жатырмын, қосымша сабақта алып үлгерем. Бұл карантин өмір бойы тұрмас енді. Әрине. Әбілтай ағамыздың да осы өнерде өзіңізбен бірге сол филармонияда қызмет ететін білеміз. Қазір ағамыз немен айналысып жатыр, ол кісі қайда? Үйде болса шақырыңыз, бет жүзін көрейік, сырласайық, сұхбаттасайық. Ағам жұмыста кетті. Ол кісі енді жаңағы онлайн дегеннен кейін жаңағы үлкен ұжым ғой бізде, оркестр. Оркестрді үйінен отырғыздып, 50 адам, 40-50 адамды шақырып жинап алып, жаңағы осындай түсірілімдер жасай алмайды. Бүгін түсірілім бар еді, сол түсірілімге кетті. Сол себепті үйде жоқ, әйтпесе қасымда отырып сұхбат беретін еді. Енді сол себепті жалғыз өзім отырмын. Сіз енді білеміз, дәстүрлі әннен бөлек эстрадалық әндерді де орындап жүрген әншісіз. Шығармашылық байланыс үзіліп қалған жоқ па? Ақындармен, жаңа композиторлармен ол жағын қалай шешіп жатырсыздар, не істеп жатырсыздар? Енді қазір енді жасымызды айтпай қояйық. 17. Иә, 17-ден 18-ге басып келе жатырмыз. Енді осы себепте жаңағы сөзіңнің жаны бар. Осы біраз эстрадалық бағыттағы әндерді жасап, жаңағы біраз өзіміздің әндерімізді көрсетіп жүредік. Енді қазіргі уақытта біраз осы эстрадалық әнге мойын бұруымыз тоқтап қалды деп айтсақ та болады. Өйткені қазіргі айтылып жүрген әніміз өзіміздің жаңағы бала үлкен ұлымыз, біз енді негізгі осы эстрадалық әндерді үлкен ұлымыз жаңағы жүрген атындағы академияның актерлық мамандығын бітіріп келді ғой. Енді сол оқып жүріп, өзі сол эстрадалық әндерді өзі жасатып жүр. Енді қазіргі уақытта біз әкесі мен шешесі сол эстрадалық әндерді біз айтпай тұра-тұра ұлымыз айтсын деп сол ұлымызға жол беріп отырмыз. Енді ол ән жаздыртудың өзі де оңай дүние емес, қаражатқа кеп тіреледі. Үшеуміз бірдей үш жақтап ән жазамыз десек, онда кім тамақ ішеді, кім киінеді үйде, соны ойластырдық та. Енді кішкене біз енді жұмыссыз жүрген жоқ емес, біз өзіміз ақырындап жүріп келе жатырмыз, өз орнымызды қалай болса да дәстүрлерменен таптық қой біз. Сол себепте енді осы дәстүрлерді ақсатпайық деп өзім мен дәстүрлі әнді қолға алып жүрмін, жаңа ұстаздықты қолға алып жүрмін. Енді кішкене тапсырыс бойынша жаңағы осы әнді айтып берсең деген бір ұсыныстар болып жатады, сол кезде эстрадалық әндерді мүлде жауып, бетін жауып, жылы жауып, сандыққа салып тастадық деп айтпаймыз оны. Қосымша бір ұсыныстар түсіп жатқан жағдайда сол кездерде
әнімізді орындаймыз. Мынау жақында бір сайттан оқып қалдым. Рас өтірігін білмедім енді. Мынау фонограмма мен ән айтатын әншілерге енді заң шықты, тыйым салынатын болды. Оған мемлекет басшысы қол қойды деген бір ақпар тарады. Жалпы осы фонограмма мен ән айтуға дәстүрлі әншілердің жаны қас екенін білеміз. Екі-үшті, екі-ұдай пікір болады. Кейбіреулер айтады, жаңағы барған жерде ән айтуға мүмкіндік болмайды. Ондай кезде біз фонограммаға жүгінеміз деп жатады. Жалпы осы фонограммаға сіздің көзқарасыңыз қалай? Фонограмма мен өзіңіз ән айттыңыз ба? Фонограмма мен әрине мына осы айтпадық деп айтуға болмайды. Өйткені осы уақытқа дейін фонограмма мен жүрді бүкіл осы естрадалық бағыт ұстанып жүрген әншілер. Мен фонограмма мен айтпап едім деп өтірік айтудың қажеті жоқ. Қажеттілік туындаған жағдайда, яғни осы телеарнына келіп бізді жаңағы түсірілім жасаймыз десе, оған жаңағы біздің құрылып тұрған аппаратураның мүмкіндігі жақсы болмай тұрса, онда сіздерде сол фонограммамен айтуымызды талап етесіздер. Сіздерге де жұмыстың жүруі жақ керек, және ол сапалы болу керек. Сапалы болу керек. Сол үшін де жаңағы сапасын жоғалтпау үшін фонограммамен түсіріледі. Ал енді қазіргі уақытта байқайсыз ба, бізде Сүйінбаевтағы филармонияның жалпы әншілері онлайн концерт беріп жатқанда барлығы тірі дауыспенен жаңағы концерттерін беріп жатыр. Енді бұл әр әнші бар, бірақ шамасына қарай шабады ғой. Барлығы өзінің деңгейі бар, ол барлығы бірдей бір тембрменен айтпайды. Әркімнің өзінің дауыс мөлшері бар, диапазоны бар. Соған байланысты өздерінің мүмкіндігіне қарай жаңағы фонограммасыз айтып жатыр. Бұған да біздің қазіргі естрадалық бағыттағы әншілер осы заң шығады деп, бұл шығады деген 2 жылдай уақыт болды ғой. Міне, бұйыртса осы биылғы жыл ғана күшіне еніп жатыр ау деймін. Енді оған да бейімделеді әншілер. Не нәрсеге, карантинге де үйрендік қой, сол сияқты енді қалай айтса да, мысалы заң шығып жатса, заңды орындауға тиістіміз. Қысқасы, тыйым салынса, қарсы емессіз? Қарсы емес. Қуанбасаңыз? Иә, ол барлығына, бірақ тыйым салып тастағанда мүлде айтылмасын деген жоқ ол жерде. Енді жаңағы даладағы концерттер болады мысалы, жаңағы осындай түсірілімдер барысында онда жаңағы фонограмманы пайдаланады. Оның да бір жаңағы өзінің баптары бар, тармақтары бар, оның бәрін көрсетеді деп ойлаймын. Сонан кейін жаңағы фонограмманың өзі жаңа концерт беремін десе де бір сондай депутаттардың жаңағы нелерінің, сенаторлардың ұсыныстары болып жатты ғой. Онда жаңағы фонограммамен болады деген хабарландыруды афиша барысында ескертіліп халыққа айтылу керек деген. Осы даңғаза жаңағы фонограммадан шаршадық дейді ғой, шаршадық дейді. Енді ол шаршайтын да жөні бар. Неге? Өйткені екінің бір әнші болып кетті ғой. Тасатсам барып эстрадалық әнші тиеді. Ол жаңағы бір керемет болып ән айтып тұрса жарайды ау, құба-құп. Оны тыңдайсың ау, фонограммамен айтса да айтқан әнші ол жаңағы тірдейді айталатынына 100% сенімді боласың. Ал енді компьютерменен жаздырып алады да, ал енді өзіне былай тірдей айтшы десең, мүлде қолға түспей қысқасы лағатын әншілер бар ғой. Сондай әншілерді тыңдап-тыңдап, жаңа тыңдармандардың да әбден мезі болғаны сол себептен соның кейін жаңағы тірі дауысты ән тыңдағылар келеді. Дұрыс айтасыз, Шынберген Сүлейменов ағамыздың ақын композитор жақсы танисыз ғой, өзіңіз білесіз. Сол кісінің бір айтқаны бар еді. Алжыған биші ән салады деп. Сол сияқты енді әнді кім салмай жатыр қазіргі уақытта. Бірақ мен қазір сол көмейіне бұл-бұл ұялаған Жетісу өңірінің бір мақтанышымен сұхбаттасып отырмын деп мақтана аламын. Сол бұл-бұлыңызды тағы да бір сайратып жіберсек, содан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Рахмет. Өзіміздің әнмен айтқан таңдарай деген концертіміз болды ғой. Сол кездегі Сейітжан Салдың қанатталды деген әнін орындап едім. Өздерің сияқты бауырларым әннің жаңағы көмейіне бұл-бұл
талаған деп айтып жатқан кезде жаңа өзім бір жеңіл-желпі әндер дайындап отыр едім негізі. Аса бір қиын әндерді алмай ақ қояйын деп. Енді осы бір сөзіңнен кейін сол әнді шамам келгенше орындап берейін деп отырмын. Өйткені дәстүрлі әннің бағыты ғой біздің ұстанған ұстанымымыз. Сол себептен осы әнді орындайын. Әйтпесе жаңағы тыңдармандарымыз, көрермендеріміз де мақтаған қызы неғып мынау бір жай әнді орындап отыр деп ойлап қалмасын деп. Бәрекелді. Әнмен атқан таңдарай деген концертті айтып қалдыңыз. Жалпы көрермен түсінбей қалмасын, дәл қазіргі уақытта концерттер болып жатыр ма? Оның қалай өтіп жатыр? Ол жерде жаңағы сақтық шаралары қалай сақталып жатыр? Өнерпаздар, көрермендер осы жөнінде айтып кетсеңіз, басқасында жүрсіз ғой. Иә. Бұл енді әрине мынандай уақытта сақтық шараларын міндетті түрде сақтау керек. Өйткені облыс басшысының өзінің рұқсатымен ғана бұл жерде жаңағы театрда концерттер жүреді. Біздің өзіміздің жаңағы алдындағы әнмен атқан таңдары деген концерт болды. Ол жерде жаңағы 80 адамға ғана рұқсат берді. Әйтпесе енді театр деген үлкен 500 адамдық орындығы бар орда ғой мысалы шаңырақ. Бірақ оған жаңа 500 адамға рұқсат жоқ. Жаңағы сақтық шараларын сақтай отырып екі орынды қалдырып жаңағы арақашықтық сақтап. Артынан бір қатар міндетті түрде қалады. Сондай шаралар сақтай отырып жаңағы концертті ұйымдастырылды. Бұл өткен жаңағы қазан айының 7-сі күні болған концерт. Енді алдағы уақытта 7-сі телеарнасынан көрсетеді ма, білмеймін енді оның қалай болатынын. Негізі сондай концертті ұйымдастырдық, рұқсат болғаннан кейін ғана. Әйтпесе қазір енді көп кісілерді жинауға рұқсат жоқ па, қай жерлерде болмасын. Әзілкештеріміз айтады, баяғыда дәстүрлі әншілер домбырасының басына үкі байлап шығатын еді, қазір антисептик байлап шығатын болды деп. Өздеріңіз қалай сақтандыңыздар? Антисептикті барлығымыз пайдаланамыз. Қазір қай жерде болмасын, ол жаңағы дүние тұр ғой. Оны есіктен кіргеннен жаңағы жететін баратын жеріңе шейін жол жөнекей барлығы қойылып тұр. Бұл енді өте дұрыс нәрсе дейін, бірақ енді қаншалықты дұрыс екеніне де көзіміз жетпейді. Оның ішінде қандай қоспалар бар, кім біледі енді. Қолымызды құрғатып жүріп күніне бәлебай уақыт жағамыз. Одан кейін оны жаңа күтім керек, қолға крем жағып жұмсартуымыз керекпіз дегендей, оның да бір зияны бар. Иә, мынау бірінші толқын кезінде
елдің бәрі базар жағалап, лимон сатып, жаңағы имбир алып деген сияқты. Содан кейін мынау сарымсақты алып жатты. Әркім өзінше емдом жасап жатты. Ол кезде жаңағы лимонның бағасы 500 теңгеден ары асып кетті. Имбирдің бағасын білесіз, келесі 2,5-3 мың тіпті 5 мың, 20 мың дегенді де естіп жағамызды ұстадық. Сіз өзіңіз сол уақытта қандай емдом жасадыңыз үйде? Мен сол уақытта ешқандай емдом жасамадық, қысқасыңыз. Ол кезде бізде аты болған менен заты болған жоқ қой деймін. Карантин дегенің аты болды, бірақ жаңағы улап-шулап барлығымыз барып, екі мешектен ұн алдық. Аштан қатасы барлығын жабады екен деп. Одан кейін жаңағы үйге ойбай, анау болу керек екен, мынау болу керек екен деп айтып. Сондай дүние болды енді. Жаңағы енді лимон, имбир дегеніңнің бағасы удай болып тұрды. Енді оны өзіміз әшейінде алып қойып, шайымызға қосып ішіп жүрген дүние. Оны бір қажеттілік деп мен оны іздеген жоқпын ол уақытта. Жай қарапайым өзіміздің күнделікті ішіп жүрген дүниеміз іштік, бірақ енді ана жаңа антисептик пенен масканы міндетті түрде пайдаланып жүрдік. Масканың да өзі жоқ болып кетті емес па? Масканың да жоқ, антисептигің де жоқ, барлығы жоқ болып кетті ғой. Әр нәрсенің бір хайыры бар дейді. Біз бұған дейін рухани жаңғыру, бүгінгі күнге дейін сол рухани жаңғыруды айтып келе жатырмыз. Карантин басталып, төтенше жағдай уақытында барлық жерге тосқауыл бекеттер қойылғаннан кейін халықтың бәрі төрт қабырғаға қаратты отырды. Үйде отырған адам не істейді? Рухани жаңғырмағанда бірі кітап оқыды, бірі домбыра тартты деген сияқты. Сая қай жағынан жаңғырды? Сіз карантинде отырып нені үйрендіңіз өзіңіз білмеген? Карантинде біраз жасалмай жүрген тамақтарды жасадық үйде. Бірінші. Одан кейін жаңағы онлайн концертіміз бар ғой. Онлайн концерт болғаннан кейін жаңағы ұмытылып қалған әндерімізді қайталадық. Бұның да бір әйтпесе жаңағы таң атса жұмысқа кетіп қаламыз, кешке дейін басқа тірліктермен жүріп қаламыз. Арнайы бір отырып сол дәстүрлі әнімізді дәріптейтін кезде бір уақытта болмай қалады ғой, шындығы керек. Бірінші жаңағы онлайн концерт берген кезде мен өзі жаңағы мыңдай дәстүрлерімді қойған жоқпын ғой концерт барысында. Бір сағат уақыт концерт бердім, бір сағат 10 минут па. Сонда жаңағы халықтың құлағында жүрген жаңағы өзіміздің Теміржан Базарбаевтың «Ауылым» деген әндері, Нури Камал, «Аузынан айдың түскен қыз», сондай бір елдің құлағында жүрген тыңдайды-ау деген әндерді алып, солардың сөзін жаттап жаңағы сол әндерді эфирге шығардым ғой. Енді сол кезде жаңағы бір қарасам эфирді аша сап қараймын ғой, сөйтсем 101 деген адам отыр. Құдай ау, мыналар шын отырған адамдар ма? Жоқ, сай отырған адамдар ма деймін. Сөйтіп отырып концерт соңына шейін 400 бәлемба шейін жаңағы 400-ден артық адам болды. Сөйтіп айтып отырмыз, жай кезде осы концерт қойып залымызды толтырақ деген кезде осындай адам жиналмай қояды ау деп күлдім мен содан кейін концерт біткеннен кейін өзімше. Енді бұл карантинде біраз дүниелерді өзіміз үйрендік. Жоқ нәрселерімізді ақырындап толықтырдық. Бұның да пайдасы дейді. Енді кітаптың бетін түк қалдырмай оқыдық деп айтпаймыз. Бізге бүгін алтын уақытыңызды бөліп онлайн сұхбатымызға келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ашық аспан астында тыныш күндерде мынандай экранның ар жағында, бер жағында отырып емес, бір-бірімізбен жүздесіп, сол ағайынның ағдастарханынан ас татып, думандатып, сіздің әніңізді тыңдап отыруға жазсын, сол баяғы өмірімізге қайта келейік. Үйдегі ағамыз жұмыстан келгеннен кейін сәлем айтыңыз, балаларыңыздың бетінен сүйіңіз, жақсылықта, қуанышта ғана жүздесейік. Рахмет. Ал енді осындай уақытта Жетісу телеарнасы, енді өздеріңде тыным таппай жұмыс істеп жатырсыңдар ғой. Қандай бағытта болсын, әйтеу жұмыс жүру керек. Ол карантин екен деп жатып қалмаудың осындай бір тәсілдерін тауып, өте бір жақсы дүниелер ұйымдастырып жатасыңдар. Осы Жетісу телеарнасына мен үлкен алғысымды айтамын. Қай уақытта болсын, қиындықты қиын деп қабылдамай, жеңілдетіп жүріп осындай бір тұстарын әрбір көрерменге, осындай өнерпаз болсын, қандай бір салада жұмыс істеп жүрген азаматтарменен осындай тікелей болса да міне онлайн арқылы байланысты ұйымдастырып,
көрерменмен сұхбаттастырып отыратын өздеріңе мың алғыс деп айтқым келеді. Әрқашанда еңбектеріңіз жана берсін. Жетісу телеарнасы тек жоғарыдан көрініп, бүкіл енді Қазақстандағы басқа біздің мемлекеттердің де біраз жерлер көреді ғой. Сондай бір жақсы дүниелерді, әлі де тың дүниелерді жаңалықпен жаңғырта беріңдер осы Жетісу телеарнасы. Біз солардың басы қасында жүре берейік, аман болайық. Тек қана жақсылық болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, осы бір жағдайдан аман есен шығып, өзің айтқандай емін еркін жүріп тұруымызды Алла нәсіп етсін. Айтқаныңыз келсін. Аман болыңыз, ал жақсы. Рахмет. Амандықта жүздескенше. Жақсы менен тілдескен бірер сағат жаманның өтіп кеткен ғұмырындай дейді дана халқымыз. Бүгін мінекей осындай Жетісу өңірінің өнерпазымен, әншісімен сұхбаттасып, бізде жадырап қалдық. Ағайын, сіз де үйде отырсаңыз, карантин хабарын тамашалап жүріңіздер, Жетісу арнасымен бірге болыңыздар. Мен сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.